Адина, Мадина тағы да сендермен бірге. Достар, бүгінгі видео өте қызықты болады, себебі біз тіркелушілерімізден алған сыйлықтарды сендерге көрсететін боламыз. Ал бұл жерде өте көп. Кім білмейді, бізде 30 күні біздің ең бірінші фан встречамыз болды. Ол өте өте күшті өтті біздің ойымызша, өйткені сол күні Астанада күн өте өте суық болды. Сол үшін көп балалар, біздің тіркелушілеріміз келмей қалды. Бірақ келген адамдарға біз үлкен алғысымызды айтамыз. Иә, міне, осы бүкіл сыйлықтар біздің тіркелушілерімізден. Қазір біз сендер бізге берген сыйлықтарды сендерге көрсететін боламыз. Ал кеттік. Міне, бірінші сыйлық менде осындай капитер Шоколад. Шоколад. Иә. Шоколад. Өте көп көп рахмет айтамын. Бұл жерде өте көп сыйлықтар. Сол үшін Және олардың көп көбісі тамақ. Иә, Тәттілер. Иә, тәттілер. Және де екінші бізге пакет түсіп тұрған, ол өте көп Альбени және де бір осындай шоколад. Көп көп рахмет. Бұл жерде көбісі өздерінің аттарын жазбаған, сол үшін біз кім бергенін білмейміз. Ал келесі сыйлықты нені аламыз? Мен таңдаймын. Мадина таңдайды. О, осы сыйлық. О, осы сыйлық, міне, ол өте ауыр. Бұл жерде өте ауыр коробка, соның ішінде көп көп шоколадтар. Рахмет, өте көп. О. Ал келесі сыйлық көп қой. Келесі сыйлықты енді мен таңдаймын. Бұл осы сыйлық, бұны, қателеспесем, басқа қаладан келген подписчигіміз сурет салған, иә. Біз оны көрдік, өте өте күшті сурет. Бұл жерде біз екеуміз, иә, бұл жерде біз екеуміз және де біздің атымыз жазылып тұр. Көп рахмет. Мында «Арайлым» деп жазылып тұр. Иә, «Арайлым», 4 А сынып, номері 77-мектеп деп жазылып тұр екен. Көп көп рахмет, Арайлым, бізге қатты ұнады. Және де, достар, бұл жерде біздің тіркелушілеріміз біз плакат алып келгенбіз, сол жерге өздерінің тілектерін, өздерінің қолдарын қойды. Біз оны көрсететін боламыз, бірақ қазір емес. Иә. Және де келесі пакет, осындай әдемі пакет. Бұның ішінде слайм. Бұл жерде жазылып тұр: «Адина, бұл саған» деп, ал Мадинаға «Мадина, бұл саған» деп жазылып тұр. Өте көп көп рахмет. Біз оны ашып көрдік, өте күшті слайм. Біз сендерге көрсетейік. Міне. Мен кішкентай бөлігін алып шығамын, өйткені қазір отырамыз 5 сағат. Міне, бұл өте өте күшті иісі бар. Және бізге лизундар сыйлаған тағы да. Иә, бізге де лизундар сыйлаған. Және де бұл да, бұл жерде қайттан өзінің атын жазбаған, иә. Қойып қой, салып қой. Келесі сыйлыққа көшейік. Бұны ішіне салып қоясың. Және де келесі сыйлық, келесі, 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 келесі. Бұл осы екі подарок біздің подписчицамыздан, ол Алматыдан келді. Иә, Алматыдан. Ең бірінші алған сыйлығымыз осы өте әдемі пакет. Бұл Бірінші жерде осындай блокнот. Блокнот. Иә, бұл жерде жазылған, міне: «Сәлем, Адина, Мадина, менің атым Әдемі, мен Алматыда тұрамын, менде алтыншы класс оқимын. Екінші фан встречаларын Алматыда болғанын қалаймын». Жарайды. Менде тура сондай жазылған. Және екеумізге осындай блокнот сыйлады. Және келесі ол осындай кошелек немесе А, мен бірінші осындай бокалды алып шықтым. Міне, ол өте әдемі. Бірдей. Бірдей. Және де кошелек, Мадина айтқандай. Міне, бірдей ма? Жоқ, бірдей емес. Менде Париж, ал Менде тоже Мадина Париж. А, Мадинада тоже Париж. Көп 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 рахмет. Ол қыз өте өте күшті, өте веселый, энергичный қыз. Мен Бірақ ол кішкене ерте кетіп қалды, өйткені ол Алматыға жол жүру керек болды. Иә. Және келесі сыйлық мен осы түсіпті қолыма. Міне. Бұл жерде біз кейбір сыйлықтарды ашып көрген жоқпыз. Бұл жерде не, орамалды. Бұл жерде орамал. Және де осындай формочкасы, иә. Формочкасы, Ал иә. бұл осындай магнитик. I love you деген. И тут осындай Күшті. Розовый орамал. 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 Иә. Өте күшті, рахмет. Және де болды, иә. Иә, ана брелок. Мә, жап. Келесі сыйлықты Мадина таңдасын. Бұл жерде осындай, о, мына жерде Адина деп жазылып тұр, значит, Вот бұл менікі. Ал мына жерде Мадина деп. Вот міне, Адина, Мадина. Ал ішінде не екен? О, бұл жерде өте әдемі блокнот. Міне. Клеткалардан. Иә, клетка. Рахмет өте көп көп. Және де тағы да. А, тағы да не? Сәлем, маған сәлем жолдандаршы, Айханым деп. Айханым, сәлем. Және де бұл өзінің номерін жіберіпті. Және де YouTube каналыма тіркеліңдерші, Аяслан. Біз осы қызды білеміз, біз оның YouTube каналына кірдік, өте күшті. Бұл сол жерде біздің фотолармен бірге істелген Эдиттер жасалған. Эдиттер жасалған, өте күшті. Және Біз бұл көрдік. жерде осындай қарандаш әдемі. Иә, ал менде көк түсті. Ой. Немене шығара алмайсың? Және тағы да ішінде, о, міне. Ішінде осындай өшіргіштер, қателеспесем. Ал менде алмалар. Рахмет. Өте көп көп рахмет айтамыз. Достар, көп көп рахмет. Өйткені Өте көп сыйлық және бәрі екі екіден. Иә. Бізге өте қатты ұнайды. Және де келесі сыйлық. Бұл жерде мен осындай коробка көріп тұрмын, ішінде не бар екен? Міне, сендер бірінші көресіңдер. Не? О! Тут духи. Духи сияқты, міне. Осындай кішкентай баночкада. Және де ішінде өте көп конфеттер осындай. Иә. Рахмет сендерге. Біз сендерді қатты қатты жақсы көреміз. Қайда аш. Мирас қуанатын болдық. Ал келесі қазір. Так. Байқа. Адина. Ой, упс. Бұл жерде өте көп тәттілер. Бұл жерде чупа-чупс, осындай. Кәмпиттер және де Осындай ой. Осындай кішкентай сағыздар. Иә. Ал және де стики микс деген тағы да бір нәрсе бар. Бір нәрсе бар. Не екенін мен білмеймін. Ал қайтадан салайық. Өте көп көп рахмет, өйткені біз бүкіл балалар сияқты тәттіні қатты жақсы көреміз. А. Рахмет, көп көп рахмет. Және осындай әдемі, жоқ, мынандай Роза маған бер. Міне, осындай әдемі Пакетиктер пакетиктер жасалған. Иә, пакетикта. Оның ішінде лезу. Волшебный Лезу. Ой, волшебный лезу деп жазылып тұр. Қалай ашады мынаны? Аша алмадым мен. Тырнағымды сындырамын қазір. А, как ұстап. Және бұл жерде Мадинада хат. Көрейік. Видеода оқыңдар деп жазылып тұр екен. Ух ты! Міне, біз әлі оқымадық, бірақ бұл жерде әдемі бәрі. Қазір оқимыз. Сәлем, Мадина, Мадина. Менің есімім Нұрай. Мен Қызылорда облысынан келдім. Мен сендердің тұрақты тіркелушілерімін. Сендерге тілейтінім зор денсаулық, ашық аспан, отбасында бақыт және екеуін 100 000 тіркелушілерін болып, күміс батырма алғандарыңды тілеймін. Сендерді жақсы көремін. Рахмет, біз де сені қатты қатты жақсы көреміз. Рахмет, Нұрай, осы подарок үшін. Сап қой. Ойбай, ағып кетеді. Және де бұл лизун өте Желейный сияқты. Ал бұл жерде мен тағы ең да соңғы. Иә, ең соңғы бұл сыйлық. Және де бұл жерде мен осындай слайм көрдім. Және де бұл жерде банана капкейк деп жазылыпты. Және бұл жерде еще Альпен Гольд. Альпен Гольд. Міне, қара. Ұқсайды. Желтый, желтый. Өте өте көп көп рахмет айтамыз. О, қатты қалып. Осы сыйлықта бізде бірнеше күн тұрды. Қазір біз оны созып көреміз. Міне, осылай созып. Ah, өте күшті слайм, рахмет. Біз енді Мадина екеуміз ойнайтын боламыз. Міне, достар, кім біздің видеомызды көрді, біз осындай плакаттарда біздің сурет өздері сыйлық, ой, желанияларын жаздым. Иә, міне. Және, достар, сол жерде біздің фан встречада кішкентай балалар болды, сол үшін кішкене шимайлап тастадым. Иә. Міне, осы плакат. Бұл жерде өте көп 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 тілектер. Біз бәрін оны оқимыз. О, Адина, біреуін Мадина. оқып шығады да. Біреуін оқып шығар. Адина и Мадина. Құттықтаймыз, видеоларың көп болсын, видеоблогер болып жүре беріңдер. Жанайым мен Диана. Рахмет. Міне. А, сен жауып қойдым. Және де тағы да осы жерде біреуін оқиық, мына жерде. Мына үлкен жүректегі. Адина, Мадина, мен сен... Ой, мен сендерге байлық, көп подписчик, ешқашан күліп, Әрқашан Ой. күліп ойнап әрқашан күліп ойнап видео түсіріп жүре беріңдер. Барлық армандарың орындалсын, әдемі. Рахмет. Адина, Мадина, біз сендерге көп лайктар мен комментарий тілейміз. Адина, Мадина, сендерге Жүрек. Адина, Мадина, сендерге алтын батырма тілейміз деп жазылып тұр екен. Және де осыны оқиық. Адина, Адина, Мадина, жақында сендердің YouTube каналдарында 100 000 подписчик болады. Сендерді шын жүректен құттықтаймыз. Тағы да миллион подписчик тілеймін. Біз сендерді жақсы көреміз. Біз де сендерді өте өте қатты жақсы көреміз. Бәріне алғыс айтамыз. Достар, біздің фан встречамыз Нұр-Сұлтан қаласында өтті және біз басқа да қалада өткізетін жоспарымыз да бар. Сол үшін сендер комментарий, лайктарды аямаңдар және міндетті түрде каналға тіркеліңдер. Және де, достар, сендерді осы оқу жылымен құттықтаймыз. Осы жылда бәріміз беске бітірейік, көп-көп достар табайық. Сендерге бар жақсылықты тілейміз. Сендермен бірге болған Адина, Мадина. Твинс. Бай-бай. Барлықтарына рахмет.